Сәлем қыздар, каналға қош келдіңіздер. Біз бүгін шурпа по-таджикский, тәжіктерше сорпа дайындайтын боламыз. Түкті қиындығы жоқ, жай әншейін суық суға үйдегі қалған құтқан сүйек саяқты саласыз. Қойдікі болама, сиырдікі болама, тек жылқыныкі емес. Қабырғасы болса, кішкене майлы сүйектер болса, тіптен жақсы болады. Міне мынандай сүйек саяқты саламыз. Содан кейін қалауыңызша тұз саласыз. Мен 1,5 қасық тұз салғанды жөн көрдім. Өйткені менің суым бұл жерде 3-4 литр. Әркім қалауы бойынша тұз салады. Одан кейін оған 1,5 лавр жапырағын салыңыз. 1 лавр жапырағын сәлден кейін алып тастасаңыз болады. Тым лавр жапырағын онша ұнатпаймын десеңіз. Солай қыздар. Қыздар, кстати, каналға жазылып, кішкентай ғана қоңыраушаны баса кетіңіздер. Сонда болашақта шығатын видеоларға куә боласыздар. Енді мінекей, мен бұл жерде пияз саламын. Пияз қайнамай тұрып саламын, өйткені етпен бірге қайнап, езіліп кеткені дұрыс. Сонда сорпаңыз сіздің қою болады. Бүгін бізде мәселе ешқандай той жоқ біздің ресторанда. Біз қыздар өздеріміз ғана отырған қалғандықтан, жұмыс істеп жатқандықтан, сол қыздарға арнап шурпа жасап жатырмын бұл жерде. Мінекей қыздар, және 1 пияз салдым. Қайнамай тұрып салдым. Содан кейін міндетті түрде мұна енді сорпамыз енді қайнаймын деп белгі беріп жатқан кезде бұның көбігін алып жіберіңіздер. Қайнатпай тұрып алып жіберіңіздер, сол кезде ыңғайлы болады. Енді сорпамыз қайнап жатыр. Енді біз бұған жаңағы картоп, балғар бұрышы, 2 қызанақ, пияз және сәбіз салмаларымыз осы болады. Міне біздің етіміз пысты, ішіндегі сәбізіміз де пысты. Енді сәбізімізді мен осылай қасықпен езіп жіберемін. Салып алып, ыдысқа салып алып, бір жола езіп жіберсеңіздер де болады. Мен осылай езе салдым. Сол кезде біздің сорпамыз густой дейді ғой орыстар, қою болады. Ал мына сәбізді мен турап, дөңгелетіп турап, бұны да саламын. Бұл әдемілігі үшін. Қызылды, жасылды, көк деген сияқты сары, мінекей әртүрлі болып, сорпамыз әдемі болып тұрады. Мінекей картопты турадым, ірі қылып турадым, көріп тұрғандарыңыздай ұсатқан жоқпын, өйткені бұл сорпа. Мына картопымыз піскеннен кейін басқаларын саламыз. Мынау енді қайнап піссін картопымыз. Мінекей картопым пісті. Енді мен бұған қара бұрыш саламын. Сорпа болғаннан кейін қара бұрышсыз сорпа болмайды. Мынау тұз емес, бұл кристаллики дейді ғой, усилитель. Сорпаның дәмін күшейткіш, қазақша айтқанда. Кристаллики, соевый кристаллики дейді, дүкенде бір 30-40 теңге тұрады. 30-40 теңге тұрады, қымбат емес. Мінекей барлығы пысты. Енді мына балғар бұрышы, қызанақ және пиязды салып жібердім. 1 минуттан артық қайнатпаймын қыздар. 1 минуттан артық қайнатсаңыздар, бұның дәмдерінің бәрі кетіп қалады. Бұл 1 минут қайнаған кезде қатты қайнайды ғой өзі. Сол кезде бірден өшіре қойыңыздар. Сорпаның бәр дәмі осында. Көрдіңіздер ме? Бар дәмі осы обыштардың сорпаға шығуында. Мінекей 1 минут қайнады. Енді аскөк көкшептерді саламын. Көкшептерді салып жібердім да астын өшіре қойдым. Сіз не болмаса бірінші өшіріп жіберіп барып, мына укроп, петрушка, базилик, қандай өзіңізге ұнаған көкшепті салыңыз. Өте дәмді болады қыздар. Өте дәмді. Мінекей,
тәжіктердің шурпасы бар секреті осында. Мына овощтардың дәмінде екен, сорпаға сіңген. Міне қыздар, сондай дәмді болады. Жаңағы ішіне қыздар, мен әлі де бірталай дәмдеуіштер қосуға болушы еді. Біздің қыздардың сұрауы бойынша ешқандай дәмдеуіш қоспай таза үйдің жағдайындағы сорпа істеш дегеннен кейін осылай істеп жатқан жайым бар қыздар. Ресторанның тамағынан жалықтық, тек үйдің тамағын ішкіміз келеді деген соң. Мінекей сорпамыз дайын қыздар. Астарыңыз дәмді болсын, міндетті түрде істеп көріңіздер үйде. Қыздар, каналға жазылып, кішкентай қоңыраушаны баса кетіңіздер. Сау болыңыздар қыздар, астарыңыз дәмді болсын.